Бүгінгі видеода мен сендермен бірге әлемдегі ең бай донатерский араб аккаунттарына обзор жасайтын боламыз. Ема, достар, әлемде жоқ значокты тауып алғансың ғой, және де бұл аккаунтта бүкіл пропусктар алынған. Видеоны бастамастан бұрын осы каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпа. Осы каналда тезірек 10 мың подписчикқа жеткізіп тастайық. Ал біз бірінші араб аккаунтын көретін болсақ, бізде 17 сағат бұрын кірілген екен. Давайте, друзья, тастап қояйық. Енді аккаунтын көретін болсақ, бізде 86 уровень, достар, 170 мың лайкты жинап тастаған ғой. Рейтингін көретін болсақ, бізден КБ-дан эксперт екен, ал битва отрядтан бізде алмаз 1. Бізден қанша рет мастер болған екен КБ-дан, давайте көрейік. Мына жақта бізде 30 рет болған, ал бо рейтингтан болса, бізде 25 рет болып. Бұл араб аккаунт, достар, қанша пропускты алған екен, давайте көрейік. Бізде бояқ пропусктың барлығы алынған. Ема, достар, барлық пропускты еш қайсысын қалдырмай алған ғой мына аккаунт. Оны қоя беріңдерші, достар, СНГ-де жоқ киімдер мынада бар ғой, ема. Ал мына жақта көретін болсақ, мына жақта бізде иньяның түрлері өзінің, енді мына жақта алты штаны ангеланың түрі тұр ғой, ема, молодец. Аккаунты бізде сегізінші прайм, достар, қарап алсаңдар болады. Енді мына жақта екі значогы бар екен енді. Ал сетін бағалайтын болсақ, мына жақта бізде олдовский дубинка бар ғой, достар. Мынаны қарасаңдаршы енді, олдовский дубинканың түрін, ема. Содан кейін бізде мына жақта грим бар, содан кейін мынандай бізде сақалдың скині, содан кейін бізде, достар, тақыр бас осындай Сайтаманың скині бар екен. Және осыдан кейін бізде мына жақта осындай скиндары бар. Ал шалбарын айтатын болсақ, бізде Сакураның шалбары ғой, достар. Ал бізде аяғында дым жоқ. Бұл араб баланың ойыны қандай екен, достар, давайте көрейік. Мына жақтан подробнее басайық. Бізде мына жақта 28% хедшот, достар. Солодан, дуодан болса, бізде 23%, ал отрядтан болса, 21 пайызбен ойнайды екен. Мықты ойнайтын оружияларын қарайтын болсақ, бізде Скар, АК 47, Парафал, Бизон, X8, Мак 7 Дима, тағы Томпсон Дима, барлық оружиямен жақсы ойнайды екен. Ал список желаниясында бізде мынандай эмоциялар мен наборларды қойып қойыпты, достар. Мына жақта қарасыңдар, 100-ші уровеньдік эмоцияны мақсат қойған ау деймін, иә. Содан кейін бізде мынандай наборларды, мынандай, мынандай олдовский наборлардың, достар, басқаша цветтерін шығарып тастаған ғой. Ал біздің бірінші араб аккаунтымызға обзор аяқталды. Видео ұнап жатса, лайктарыңды басып, каналға тіркеліп кетсеңдер болады. Ал біз келесі аккаунтқа кет. Ал енді біз екінші араб аккаунтқа да келіп жеттік, достар. Бізде 0 минут бұрын кірілген екен, друзья, тастап қояйық. Бұның аккаунтын айтатын болсам, бұның аккаунты тоже бізде донатерский екен, достар. Бізде 83 уровень, 81 мың лайкты жинап тастаған. Рейтингін айтатын болсақ, бізде екеуінен де бізде эксперт қой, достар. Енді айта алмадым, бізде қанша рет мастер болған екен. КБ-дан бізде 29 рет болған, ал бізде бо рейтингтан болса, бізде болған 24 рет болыпты. Бізде қанша пропускты алған екен, давайте көрейік, достар. Бізде бояқ алынған, элитный пропусктың бізде почти, достар, 99 пайызы алынған, бірақ бізде Сакураның пропускын ғана алмапты. Мына жерде көретін болсақ, бізде не разлей воданікі, содан кейін мына жақта сегізінші прайм, содан кейін бізде астыда олдовский пропусктың скиндары. Ал мына жерде көретін болсақ, өзіне ұнаған скиндарды қойып қойыпты. Праймын айтатын болсақ, бізде сегізінші прайм, достар, қасында не разлей водасы бар. Сетіне оценка беретін болсақ, бізде осындай екі векторы бар екен имбовый скинімен, содан кейін бізде осындай маска, содан кейін біздің регионға шықпаған осындай көк кембек бізде шашы бар екен, достар, осындай көк шаш, содан кейін бізде осындай мото куртка, содан кейін осындай шалбар, соңғысы бізде, достар, хип хоптың кроссовкасы бар, содан кейін бізде осындай анимациясы бар, достар, осындай гонщикпен келеді. Бұл баланың ойынын көретін болсақ, бізде солодан 34% хедшот ойнайды екен, дуодан болса, бізде 29%, ал отрядтан болса, бізде 27 пайызбен ойнайды екен. Оружиясында болса, бізде Томпсон Дима, тағы ЮМП, АК 47, Скар Дима, X8, Бизон Дима, дробаш Дима, любоймен ойнай береді екен бұл бала. Список желаниясында, достар, біздің регионға шықпаған заттарды өзіне алып алған ғой, достар. Мынаны қарасыңдаршы енді, имбовый эмоциялар ғой мынау. Мынаны көрдіңдер ма, достар? Жылқыға скин шығып кеткен ғой до того. Ал бізде екінші бай аккаунтқа обзор аяқталды. Видео ұнап жатса, лайктарыңды басып кетіңдер. Ал біз үшінші аккаунтқа кет. Әні міне дегенше үшінші шейхтің аккаунтына да келіп жеттік, достар. Бізде 17 минут бұрын кірілген екен, друзья, тастап қояйық. Енді бұл аккаунтты айтатын болсам, бізде 84 уровень, достар, 66 мың лайкты жинаған. Рейтингін айтатын болсақ, бізден КБ-дан эксперт екен, ал бо рейтингтан болса, бізде алмаз. Алмаз 2. Бұл бала қанша рет мастер болған екен? Бізде КБ-дан болса, 13 рет болған, БО-дан болса, бізде 9 рет болыпты. Описаниесін қарайтын болсақ, мына жақта сакуран және хип хоптың наборлары, содан кейін мына жақта Инстаграм, Тиктогын жазып кеткен екен. Содан кейін мына жақта бізде 8 жыл, содан кейін Легенда Прайм деген значоктары бар. Мына жақта бізде не бар екен, достар? Е ма, мына жақта бүкіл пропусктың скиндары, содан кейін олдовский бізде эмоциялар тұр ғой. Аккаунты бізде 8 прайм, содан кейін бізде Супер Геймер деген өзінің значогы бар. Сетіне оценка беретін болсақ, бізде бағана тура осы вектор бар екен, имбовый. Содан кейін бізде мына жақта қара грим, содан кейін бізде мына жақта ақ шаш және хип хоптың үсті, достар, олдовский, содан кейін қара штаны, содан кейін соның астындағы бізде кроссовкасы бар. Бұл шейхтің ойыны қандай екен, давайте көрейік. Бізде, достар, мына жақта бізде 32% хедшот, ал дуодан болса, бізде 20%, ал отрядтан болса, бізде, көрейік, достар, 22 пайызбен ойнайды екен. Мықты ойнайтын оружиесі бізде мына жақта зимородок, магон дей ма, ан 94 дей ма, және де мына жақта АУГ, X8, дробаш, МП 40, парафал деген оружиялармен жақсы ойнайды екен бұл бала. Ал список желаниясында бізде осындай эмоцияны қойып қойған екен, 100-ші уровені эмоция, содан кейін бізде осындай қасында секіретін эмоция. Ал бізде үшінші шейхтің аккаунтына обзор аяқталды. Аккаунт ұнаса, давайте комментарийға плюсті қалдырып кетіңдер. Ал біз төртінші аккаунтқа кеттік. Е, достар, төртінші арабтың аккаунтына да келіп жеттік. Достар, бізде 17 минут бұрын кірілген екен. Друзья, тастап қояйық. Бұл арабтың аккаунтын айтатын болса, мен таң қалдырған нәрсе, достар, мынаны қарасыңдаршы. Әлемдегі ма, білмедім, достар, мынандай галочканы көрдіңдер ма? Мен бұны бірінші рет көріп тұрмын ғой. Е ма, мынандай бірінші орын дей ма, неден, бір нәрседен орын алған ау деймін бұл бала. Давайте, достар, аккаунтын көрейік. Бізде 94 уровень, 162 мың лайкты жинап тастаған. Рейтингі КБ-дан мастер, ал битва отрядтан бізде алмаз 1 екен. Бізде қанша рет мастер болған екен? Бұл рейтингтан бізде 28 рет, ал КБ рейтингтан болса, бізде, достар, 30 рет болған ғой. Е ма, мына жақта көретін болсақ, бізде 8 жыл ойнаған галочкасы бар, Легенда Прайм, содан кейін бізде астында 90 уровень стенкасы. Ал мына жақта көретін болсақ, бізде ештеңе жоқ, яғни пустой. Ал праймы болса, бізде 8 прайм, не разлей ватасы и Супер Геймер деген галочкасы бар. Сетіне оценка беретін болсақ деп айтайын десем, достар, ештеңе кимеген ғой бізде. Оданша бұл баланың ойынын көре салайық. Бізде солодан болса, 27% хедшот ойнайды екен, дуодан болса, 22%, ал отрядтан болса, бізде 27 пайызбен ойнайды екен. Мықты ойнайтын оружиялары бізде магон, МП5, МП40, дробаш, скар, ЮМП дима, дробаш дема, МК, парафал, дробаш, СВД, тағы да не АВМ-дермен жақсы ойнайды екен. Ал список желаниясында бізде осындай бізде флагтың эмоциясы, екі бірдей бізде флагтың эмоциясы бар екен. Содан кейін бізде осындай бізде қандай ататын нәрселері бар, бізде эмоция. Ал бізде төртінші донатерский өзгеше аккаунтқа обзор аяқталды. Ал біз бесінші аккаунтқа кеттік. Енді бесінші аккаунтта айтатын болсақ, бізде 16 сағат бұрын кірілген екен. Друзья, тастап қояйық. Енді бұл аккаунтты айтатын болсақ, бағанағы алдыңғы аккаунттағыдай бізде осындай галочкасы бар екен, бірінші деген. Аккаунты бізде 86 уровень, 86 мың лайкты жинап тастаған ғой. Екеуі үйлесіп тұрып бір біріне. Рейтингін көретін болсақ, екеуінен де бізде мастер екен. Бізде қанша рет мастер болған екен, давайте көрейік. Бізде мына жақта 30 рет болған КБ-дан, бодан болса, бізде тоже 31 рет болған ғой. Ема, пропусктарын көретін болсақ, бізде барлық пропусктар алынған, именно осы сакурамен екеуі алынбай қалыпты. Достар, мынаны көретін болсақ, бізде мына жақта юмпидің скині, содан кейін скадет, содан кейін мына жақта 7 жылдың значогы и Легенда Прайм. Ал мына жақта болса, бізде өзіне ұнайтын скиндарды қойып қойған екен. Бізде мынандай маскалар да бар. Ема, немене бәле, біздің регионға шықпаған маскалар мына жақта бар ғой. Содан кейін, достар, мынандай скинді көргенсіңдер ма? Ема, басқаша осындай пингвинге скиндар шығып кеткен ғой араб регионында. Скинін көретін болсақ, бізде мына жақта новый диглдың скині бар, содан кейін бізде мына жақта маска, содан кейін мына жақта осындай басқаша гримдер бар ғой, достар. Содан кейін бізде қара маска, сары араласқан, сосын бізде осындай олдовский кепка, содан кейін бізде, достар, мына жақта новыйдан шыққан джекпоттың скиндары, содан кейін бізде шорты и кроссовка. Ойынын көретін болсақ, бізде солодан болса, бізде мына жақта бізде 19% хедшот, достар, дуодан болса, бізде тоже 19%, ал отрядтан болса, бізде тоже 19%. Оружиесі бізде осындай парафал, мини узи, бизон, юмп, МК, МП 40, АК 47, дробаш, АВМ-дермен жақсы ойнайды, молодец. Армандарын көрейін десек, достар, бізде мына жақта дым жоқ екен. Ал біздің бесінші аккаунт осындай болып шықты. Видео ұнап жатса, лайктарыңды басып, каналға тіркеліп, комментарийға плюс толтырып кетіңдер. Ал Ал біз келесі аккаунтқа кет. Е, достар, алтыншы аккаунтқа да келіп жеттік. Біз 91 уровень, 1 сағат бұрын кірген екен, друзья, тастап қойдық. Давайте көрейік, не бар екен. Аккаунты бізде жаман емес, достар, нормально. Бізде 91 уровень, 112 мың лайкты жинаған. Рейтингін айтатын болсақ, бізде КБ-дан мастер, ал битва отрядтан бізде платина 4 екен. Бізде қанша рет мастер болған екен, давайте көрейік. Бізден бұл рейтингтан бізде 25 рет болған, КБ-дан болса бізде, достар, 30 рет болған екен. Пропусктарын айтатын болсақ, бізде почти 99-да 99-да бүтін бізде ема барлығы алынған, бірақ бізде біреу ғана алынбай қалыпты ортасында элитный пропусктардан. Ал мына жақта бізде не бар екен? Ема, достар, мына жақта бүкіл эволюцияның мына жақта эмоцияларын тізіп қойған ғой. Сетіне оценка беретін болсақ, бізде мына жақта өзінің дробашы осындай фиолетовый, содан кейін қара маска, очки, содан кейін хип хоптың кепкасы, содан кейін бізде мото куртка, астында бізде осындай фастерский шалбар, содан кейін бізде осындай көкпеңбек, бізде фастерский тоже бізде кроссовка. Ойынын көретін болсақ, бізде содан қалай ойнайды екен? Бізде почти 28% хедшот, ал додан болса бізде қанша пайыз екен, давайте көрейік. Мына жақта бізде 28%, ал отрядтан болса бізде почти 25 пайызбен ойнайды екен. Оружиялардан бізде, достар, дробаш, скар, магон, парафал, бизон дейма, гроза, барлықтарымен жақсы ойнайды екен, достар, қарап алсыңдар болады. АВМ дейма, барлығымен. Список желаниясын қарайтын болсақ, бізде мынандай хип хоптың қара түрі, содан кейін сакураның қара түрлері шығып кеткен ғой. Ема, новый түрлері бізде басқа региондарда шығып кеткен, осындай наборлар бар екен. Ал бізде соңғы аккаунт осындай болып шықты. Бүгінгі видеода сендерге ұнаған ең бай, ең донатерский аккаунттарды комментарийға жаза кет и видеоға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпа. Келесіде қандай аккаунттарға обзор жасайын, давайте комментарийға тоже жаза кетіңдер. Ал сендермен бірге болған мен, Микош. Келесі видеоларда көріскенше.